Момынжан Нұрислам 11-ден Ахмет Жұбанов артындағы дарынды балаларға арналған мектепте оқимын. Маған кішкентай үлкен ондайға қарамаймын, айта беремін бұл бұл жерде. Концерт болса болды, көңілді ән айтқым келеді. Ана туралы әндер өте көп.
бірақ мына әнді естігенде жүрегім шынымен де елжіреп кетеді. Оған қоса сен әнді енді бастап жатқан кезде телефоныма, WhatsApp-қа мамамнан хабар келді, да? Қалайсың балам деген сияқты. Қайда жүрсің? Мен мамамды енді мына жаман індет, қиын уақыт болып жатыр. Мамамды шынымен де 2 ай көрген жоқпын. Сондықтан шынымен де сенің осы ән айтып тұрғаныңды естіп, көзіме жас келіп қалды. Саған көп-көп рахмет осындай сезім үшін, осындай керемет орындау үшін. Сізге рахмет. Өзі көзі ботадай, сүп сүйкімді сондай. Сәкен ағамыздың өлеңін таңдапсын. Саған бұл өлең лайықты. Сен ол келешекте мына лирикалық әнші болатын сияқты, е? Ой, лириканы айтқанда қыздардың бәрін сындырасын енді келешекте. Уже сынып отырмыз ғой. Уже сынып отырмыз, е. Рахмет. Шыны керек, мен де анамды еске алып, көзіме жас алдым. Жүрегім елжіреп, денем тітіркеніп кетті. Тек қана сәттілік. Бірге сахналасып болайық, кинода да түседі екенсің, е? Жалпы кинодағы тәжірибең туралы айтып кетсең, қалай саған киноға түскен ұнады ма? Киноға түскен ұнады, е? Нұрисламды қазір танып тұрмын, анасының арқасында. Менің әріптесім, құрбым, тележүргізуші актрисаның ұлы Нұрислам меған Инстаграм желісінде көзге түскен болатын. Бұл бала кавер жазат. Әндерге пианинаға акапелла кавер жазат. Сол уақытта таңғалғам шын мәнінде қандай талантты, дарынды бала екеніне. Және де оның анасына да үлкен рахмет. Анасы Перизат Алпыс. Өте тамаша, дарынды бала. Нұрислам, көп-көп рахмет саған. Сізге де рахмет.